Assalamualaikum kürmetli kürmendir. Kişigirim xabar taratu maqsatında osu videonu tüsürüp atırmın. Bordaqlau prosesi jürüp jatır. Bir ay 19 gün boldu. So aldıngı videolarda aytkanday buqalar sol jemdi buqalarga jemdi birde azaytıp jem mölşerin birde azaytıp birde köbeytip solay jalgasıp kele jatırmız äli. Енді бұқалардың жем мөлшері тұрақталғаны сол күнде 2 мезгіл 4-5 ожаудан сол жеп атыр әзірге. Таңертең 5 ожау, кешке 4 ожаудан солай беріп жатырмын. Енді арасында кейде 3 ожаудан беретін кездер болады, жаңа жемді жемей қалып жатса 3 ожаудан сондай беретін уақыттар болады арасында. Судың мөлшері Судың мөлшері сол күніне бір мезгіл сол 2-3 шелектен ішіп атыр. Тұрақты сол 2-3 шелек күніне бір мезгілден бір бұқа 2-3 шелек ішеді. Енді өзгеріс бар ма деген сұрақ туындайтын болса, өзгеріс бар бұқаларда. Менің бақылауым бойынша енді бұлар Мойын жағынан бастап ет жинайды екен. Мойын жағынан бастап жайлап ет жинайды екен. Енді қазір мойындары, мойын жақтары өсті. Сол арт жағына қарай ет жинап келатыр жайлап. Артқы сандары өсіп келатыр. Сол құйрық жақтары сол жайлап ет жинап келатыр. Ол енді былай көзге көрінеді енді көзге. Ауыр айына келетін болсақ, осы бізде орталық Қазақстанда күн жақсы болып тұр, қазір дәл қазіргі уақытта. Күн жылып тұр, қатты аяз емес, қатты суық емес. Күн шығып, кішігірім аязы бар, арасында кішігірім аязы бар. Ауа райы күшті болып тұр. Бірақ жел әлі көктайғақ болып отыр. Әзірге жаңалық осындай. Kanalga jazılıңыздар, лайк басыңыздар. Қоңырау шаны басып бақылап отырыңыздар. Астына комментарий қалдырып ойларыңызбен бөлісіңіздер, пікірлеріңізбен қалай дұрыс талқылаңыздар. Қай жер дұрыс болып жатыр, қай жер дұрыс болмай жатыр. Астына комментарияға бәрін жазып, осы бордақлауды соңына дейін бірге жеткізіп, иншалла көрейік. Қанша килограмм шығаратын, қанша болатын бірге бақылайық. Қолдап отырыңыздар.